Қызылорда, Жамбылдан, Алматыда, бүкіл Қазақстанның әр жерінен жиналған азаматтарымыз, жанашыр бауырларымыз келіңіздер. Ұржар, Семей, Өскемен қаласынан келгендер. Келіңіздер, барлықтарыңыз жақында тұрыңыздар. Әр қазақ өзім жалғызым демекші, осы қастер мен мұрагер бауырымызды тарихи отанына келгенде саяси баспана сұрап, біз оны ешқайда бермейміз өз бауырларымызды. Осы Қазақстанда қалуын талап етеміз. Осыны қазіргі мына жүйе орындамаса талабымызды. Біз шеруге шығуға дайынбыз әр қаладан. Келіңіздер. Армысыздар ағайын, мен Нағдат Еркілерінің қазіргі жетекшісі Бекзат Мақсұтханмын. Мына қастерменен мұрагер екі бауырымыз Еркеннен шекарадан өткен жоқ. Олардың басына қауіптің көзің барып осы қазақ жерінен пана сұрап келді. Елі мені осы бір қауіптен аман алып қалатын шығар деген үмітпен келді. Өйткені ол жақтағы біздің 3000-ден астам қандасымызбенен және түркітекті ұлттардың барлығына да және де бір сөзбен айтқанда Қытай емес ұлттардың барлығын қырғындап жатыр. Ол алғашында осы біздің аталық еріктілері айтқан кезде оны ешкім сенбеген, жоққа шығарған болатын. Қазір бүкіл әлем мойындады. Онда қырғын болып жатқанын бүкіл әлем білді. Қытайға қыспақтар салып жатыр, санкциялар салып жатыр. Өткенде білесіздер, Америкада қабылданған Шығыс Түркістан заңы, Гонконг заңы, енді Тибет заңы қабылданды деп жатыр. Түркияда түрік бауырларымыз 83 қалада миллиондаған адам бір күнде теруге шықты осы Қытайдың геноцидіне қарсы. Және де одан кейін Индонезия және Малайзияда Қытайға қарсы ереуіл өткізді. Осылардың барлығы ақымақ па? Осылардың барлығы өтірікті қолдап отыр ма? Жоқ. Олар Қытайдың геноцидтік саясатына көз жеткен жақтағы асылы ұлттарды, былайша айтқанда баяғыдан сол жерде тұратын жергілікті ұлттарды шынымен де қырғандап жатқан соң олар соған қарсы өздерінің пікірлерін ашық білдіріп жатыр. Ал енді біздің өзіміздің мына қазақ мемлекеті Қытаймен көрші дейді. Иә, көрші болған соң оны көршісінен бақылап біліп отыруың керек көршіңді. Көршіңдегі болған жағдайды неге біз білмегенсіп отырмыз? Біздің билік біліп отыр, біздің жоғарыдағылар бәрін біліп отыр. Соның өзінде де міне осы басына қауіп төнгені шын болғанын да біліп отыр. Сондай жағдайда да оларды міне басын сарсаңға салып міне қазанның 14-і ұстаған болатын, міне әлі күнге дейін міне оларды ұстап отыр. Негізі ұстап отыр. Оларға келген күннен бастап босқын берілу керек еді. Одан кейін бір тездетіп азаматтық беру керек еді. Жарайды, азаматтық деп қазір шашып бермей ақ қояйық. Босқын мәртебесі сол келген ұнақ беру керек еді. Ол ар жақтағы Африкадан, Сириядан қашып келгендерге, қазақпен ешқандай қатысы жоқ адамдарға беріліп жатқан босқындықты нағып өзінің қандасымыздан аяп қалды. Бұның астында не жатыр? Бұның астында Қытайдың қысымы жатыр бірінші. Екінші, Қытайдың қып-қызыл юаны жатыр, ақшасы жатыр. Қытайдың юанына сатылған адамдар осы екі бауырымызды, жалғыз екі бауырымыз емес. Оның алдында қашып келген жаңағы тілек бауырымыз бар, тілек Тәбәрәкұлы. Жаңағы Бағашар бауырымыз бар, Қайша ханқызы бар. Солардың барлығына да азаматтық алуына кедергі жасап жатыр Қытай. Себебі олар Қытай неден қорқады? Қытайға адам керек болып отыр ма? Осы біздің қазақтарымыз керек болса, біздің қазағымыз болмаса олар дамымай қалайын деп отыр ма? Жоқ. Қытай өзінің осы жаққа келген қазақтар арқылы өзінің қылмыстың ашылуынан қорқады. Сондықтан олар қанша миллиондаған ақша жұмсаса да осы жақтағы адамдарды алып кеткісі келіп отыр. Тым болмағанда документ алғызбай солардың аузын жапқысы келіп отыр. Өзінің қылмысының ашылуынан қорқып отыр. Ал біздегі кейбір ақшаға сатылған адамдар соларға сәйкесіп солардан юаньді алып алып енді соларға қызмет істеп отыр. Осы Қытайға осында отырып алып бізде осы Қазақстанда лауазымды орында отырып алып соларға қызмет етіп отыр. Болмаса мынау не өзіміздің қандасымызды осы біз тәуелсіз ел болмасақ жарайды. Бұрын біз қырғынға ұшырадық. Кеңес одағы кезінде қырғынға ұшырадық. Ол кезде біздің еліміз болған жоқ. Енді біз тәуелсіз ел болдық деп кеуде көріп мақтанғанда 30 жыл болды тәуелсіз болғанымызға деп мақтанғанда бізді дүние мойындады деп мақтанғанда Біріккен Ұлттар Ұйымына мүшеміз деп мақтанғанда бүкіл дүниедегі адам құқықтарын қорғау ұйымына мүшеміз деп мақтанған кезде осы қылып отырған осы ма сонда біздің қазақтың жеткен жетістігіміз жеткен жеріміз осы ма сонда өзіміздің қандасымызға пана бола алмайтын онда біз қандай мемлекет құрып отырмыз? Егер де біз осындай басына түскен қазақтарға пана бола алмасақ онда бұл Қазақстан деген атқа лайық емес. Дұрыс. Онда бұл мемлекет өзгерту керек онда. Бұл мемлекет Қазақстан емес. Езгердің немесе сатқындарды елі деп атау керек онда. Басқаға мүмкін емес. Онда Қытайдың провинциясы деп атаңдар онда. Керек болса.
Сондықтан біз тәуелсіз ел екеміз. Біз егеменді ұлт болсақ, өзіміздің ұлттық мемлекетімізді құрып отырған ел болатын болсақ, онда біз басына түскен қазақтарға пана болуымыз керек. Оның ішінде осы бүгінгі қастерменен мұрагер екі бауырымызға пана болуымыз керек. Оларды осында алып қалуымыз керек ел ретінде. Егер де ондай сесім шықпай, тағы да осы екі бауырымызды қайтарамыз дейтін болса, онда мен нағыз атамын еркектердің атынан Бейзат Мақсұтханұлы бүкіл халықтан көмек сұраймын ол кезде. Онда мен өзім бүкіл халықты көшеге шақырамын онда. Егер ондай жағдай болатын болса. Ол кезде